Былха Казахстан барысы бәсекесіне қатысатын 4 палуан допингпен ұсталды. Енді бас жүлдені әдеттегдей 32 емес 28 спортшы сарапқа салады. Бұл жөнде Қазақ күресін дамыту қоры қамқорлық кеңесінің төрағасы Арман Шораев мәлімдеді. Сонымен қатар турнирдегі төрешілер саны 300-ге қысқарған. Мамандардың айтуынша бұл қадамдар төл күресіміздің сапасын одан әрі арттыру мақсатында жасалуда. Ал бас жүлде бұрынғыда 150 мың доллар болып қалды. Бір ерекшелігі, биыл көрермендер көзайымы деген қосымша сыйлық тағайындалды.